Көршілер келді міне, тазалағалы жатыр. Ана жақта су тоқтатасыздар ма қазір? Жоқ, қазір емес. Біз қазір районға передавать етеміз. Міне көршілер, мына жерде сотқы труба жарылған. Соны кеп көріп, тауып көріп кетті. Енді айтады, бүгін көрсе бүгін жасалынады, бүгін болмаса ертең бірақ жасалынады. Қазір районға кетті, доклад жасайды бәрі. Содан кейін бар, келіп устранять ететін, қазақ дейді ғой, жан-жағын бәрі қайталады. Содан кейін пайкын түбінен кетіп жатыр дейді. Міне, өткендегі тазалап кеткеннен кейін, олар тазалап келеміз деп кетті, әлі жоқ. Алматы судың жігіттері. Аның іші су кететін жер таппай сап қағып жатыр міне. Көріңіздер. Міне, полный су. Тола су мынау. Келеміз деді, қазір тағы келеміз деп еді. Сыртына ағып жатыр уже бәрі. Кететін жер таппай. Міне көршілер, уже 3-ші күндегі тағы бір бригада келді. Бұлар да өткендегі қазір көрейік дейді, қандай тұрып екен. Көріп кетіп келді бұлардың жұмыстары. Ана өткенде келіп кеткендер ешқандай заявка да бермеген, сол кезде бұлар да білмейді не екенін. Өткендегілер сияқты алда кетпесін деп тұрып атамыз. Сендер енді кеп көріп, құрық көріп кете бересіңдер ма? Қашан келеді бұлар? Мен білген жоқ қой бұған келген, айтып береді, айтады. Енді олар отчет бергенде сендерге бермей ме? Мынандай запчасть керек, анау керек. Рабочий. Кім бізге отчет? Инженер бар, бастық бар, өздері шеше білу, мен шешпеймін. Мен жұмысын көріп беру, анықтап беру. Аналар да көріп беріп, анықтап кетті ғой. Кетірмеймін, бәрі сусыз қалады. Сол ғой. Мен қолымда қамыс болса, мен қазір-ақ жасап беремін. Енді соны айтсаңдаршы бастықтарға. Көріп кету емес просто. Көзімізше. Өздерінің хабарын айтасыңдар ма, сол инженер нелерге? Міне мынау уже 5-ші, 6-шы күн мынау уже. Келеміз деді, заявка тастаңдар деді. Мынау сол күйінде әлі ашық жатыр міне. Осының ішінде бағанағы счетчиктер бәрі жатыр. Судың астында. Каждый раз бұлар счетчикті ауыстыр дегенде құдайдай 5 жыл сайын ауыстырасың. Оны сатып аласың өзің ақшаға. Содан кейін оны қойып бергеннің өзіне 25 000 теңге алады бұлар. Алматы су деген контроллер жап құламыз аламыз, мынау 25 000 плюс алады ақшасын. Сонда мына шығынды кім өтейді? Мынаның ішіндегі бәйт бүткіл көршілердің счетчигі жатыр. Осыған жауапты адамдар бар ма өзі негізі? Бұлар наглый толқа ақша алуды біледі, жасауды білмейді. Міне осындай біздің Қазақстанның түрі.